халықтың қошеметі шапалағын ұнады. Ұнады. Кәрде, сіз прямо кәрде, нәжет, Еркес маған қысар жүрдіңіз кәрде. Бізді, ана халық. Өзімді әнші сияқты сезім кетті. Да, звездалар сияқты, андай, андай болады бұл, бейді, бүкіл халыққа қарап бейді істейтін әншілер бар ғой, Он же был, мой мастер, еще сейчас не знаю, где сейчас. Сейчас ставим за кет пол. Что мне делать, еще сейчас? Тюрьма едет. Там гурми в сумме. Как нам что мой кролик тебе где-то блесен бани за Казахстан до суда и барыги блин. Блин, сейчас все. Так все живет мне сейчас. Я, а вам было сказать, полный затрама? В электрос? Я в электрос. Еще же как мама полный там, знаешь. Алтай. Вообще, бейнет көрмей керек екен сіз, сізді. Осы аяжан қиын, бәрі саған келген сұрады. Бірақ енді күшті, маман жаз, оқысы енді ене болады, анда бейтіп тұрған енеге ұқсамайды. Сен патрушы болып, екен күшті, өсеге айтып, бейді кәдімді. Шеңханды кірген шыңған сайын бір жәмәнден де оқан зиятсыздыр. Мансы 29 жасыға дейін, не істеген сонда, не күтген бұл? Мәшін алып үйіс алды ма әйтеуі? Аяжан, 18-ге толған күтіп жүрген бұл. Аааа, аяз, мектеп бітірген күттің ба? Құдай, құдай. Қартайғанда көріп отқан қызығы десей. Құрметті қандар мен мұрзалар, біз енді Шерханның ағасы, Шыңғысқа да бір қошемет шеке, бір айналып бүкіл енді. Бағанан бері айтып отыр ғой енді әкеңіздің орнында әке болып осы үйдің үлкені болғаннан кейін осы шыңғыстың енді Шерханның ағасысыз ақылшысыз сондықтан сізді бәрі тойдың егесі деп қабылдайды енді папаңыз әліге тірі болғанда той мүмкін басқаша болар ма еді деген сияқты болады енді бірақ енді әкеңіздің көзін көрген сол кісімен бірге өскен кісілер бар да енді ешқандай қиындық болмайтын шығар деп ойлаймын бірақ енді қолымды бұлғамай кәдімгі бүйтіп ой мен деген осындай кісінің інісімін деп бір айналып шығып сіздер қошеметтеріңізді соғып отырыңыздар шыңғыс кеттік